Шәжәре байрамдары Башкортостанда хөкүмәт карары менән ойыштырыла. Быйылғы 6-нсы республика Шәжәре байрамы Краснокама районында булып үтте. Шәжәре байрамы Гәрәй, Йәнәй, Қырғыз ырыуы башкорттарының тарихына арналған фәнни-ғәмәли конференция менән байыны. Минең бүген районыбызда зур байрам. Беренчедән менә Шәжәре байрамы. Икенчедән безнең инде яшьләр сабантуе дибез бит инде. Соңа кушылып менә бара авыл хуҗалыгы ярмаркасы. Шәҗәре байрамы безнең районда берничә тапкыр узды ул 2006 елда. Бик матур узды. Фәнни конференция бара бит инде яңа Актаныш баш авылында. Менә шул авылда безнең беренче шәҗәребез узганы. Шәҗәре байрамы тантанасына әзерләнеп, һәр ырыу туган як тарихын өйрәнде. Шәҗәре тамырларын барланы. Гәрәй ырыуы халкы Краснокаманың яңа Уразай авылынан Харисовтар һәм Мәлиховтар, яңа Хаҗидан Закировтар, яңа Кабандан Шәмсегалиевтар, иске Муштынан Султановтар, шулай ук Йәнәй ырыуы кешеләре, яңа Ныгайдан Галиевтар, Саужбаш авылынан Газизовтар тирмә ғырды. Тағыла Николай Березовканан Сюткиндар һәм Тимировтар үз шәҗәрәләрен төбеп милли йолалар күрһәтте. Ру менә электән үк әйткәннәр бит инде. Атасына карап улын кош, анасына карап кызын кош дигәннәр. Ру нәрсәләргә бай бу ру. Алардан нәрсә көтәргә була. Ә нәрсә көтү әйбәт нәрсәне дә көтәсең. Нашар нәрсә дә килеп чыгарга мөмкин. Без упал кит ваканса, урса шулай ди. Руны белү бик нык. Бик нык кирәк. Бүртүклеп җыярга кирәк бит инде шуны оештырган вакытта. Менә шуны оештырган кешеләргә. Шушы эшкә үзен багышлап материалларны архивларда кешеләр белән сөйләшеп, буын вәкилләре белән очрашып табу. Ул үзе җаваплы, үзе мактаулы, үзе горурлыкта бит. Безнең ырыбыз. Әбей. Безнең агашыбыз. Артыш. Безнең кушыбыз. Үлек. Безнең тамгабыз. Әлек. Безнең ыраныбыз. Алға. Бүйлікке. Изгілікке. Мұллыққа. История сел и деревен Башқыртстаны деген кітаптан. Так, Минникаев Суарлақ деген бір нейді кішіні таптық. Ол как раз мына шежәре болса, біздің Гәрәй ырыуының не була инде. Бабайлардың қарт атасына барып тұрса. Авторлары Асфандияров, Әнуәр Закирұлы. История сел Запад Башкир деген кітап. Біздің Әухәди мулла язмаларын таныстық. Шының бойынша алып шығады. Малайы Мағафур Жанов шыны дауам еткен, 1809 елғы малайы. 48-49 елларда шушы Мағафур Жанов әтесіннен қолған шушы материалларыны байытып, шәжәре деген сөзіне кетіріп шығарды. Мұна шында бірінші тапқыр ешіттік біз шәжәрені. Гәрәй ырыуы ол үлік біна башқырттардың Түньяк күнбатыш башқырттарының бір ыруы инде. Бұрын ешегендер инде шушы түбекке. Хунарсылық мұнан шығылығандар, балықсылық мұнан ұмартасылық. Тілдері бүгін башқырттың диалектында қораған инде. Түньяк күнбатыш башқыртты сы мұнан тілешелер, зы қарифтәрі бар, зы үндәрі. Башқұрттыру білғандыр енді, ана кейін білмейін кетті. Біздің сөйеш өттеге соф татар түгіл енді ол. Әдірек башқұртшыланды тәге міне нелер, басымнар бар бір міне татарден сөйлей, радиодың мәселен. Ожаның сөйеш өй кенші түрлі, чисто татарша. Біздің башқұртшырақ бір түрлі. Біз десек де біз дейбіз бетінде, міне көпшілік ішіне біз дейбіз сөйеш бетінде, яқларда енді. Гәрәй ырыуынан екенін біледір енді мен. Ну, Белек шоқларда аңа бе иқтибар бимеді. Анасы элекке заман бетон денерсе йоқ иде. Бұны бит әле міне Совет Союзы бітіп,
биткешкене битер шундай нерселерни чыгара башладылар. Элек бит инде советтар сөз вакытында алай ни түгел, алдашып түгел, даже гайт укырга да кошуп кына укуйлар иде мине. Краснокама районунда яшаган кыргыз, гарей, яней ыруу халкын тарих фенендә түбәнге агыйдел башкорттары дип йөртәләр. Гарейдер яки кирейттер Төрки һәм Төрки-Монгол берләшмәһенең кыпсаклашкан төркеменең токымдары. Яре яки кәре дигән һүз монгол телендә карга дигәнне аңлата. Алдан күрүсе, гаскәргә хәбәр бирүсе кош, карга Ярей ыруының кошы булып санала. Безнең Галиевларның шул үзенчәлеге бар. Алар нинди генә эшкә дисәң дә, менә генә юш алганда куялар. Шәҗәрә дигән без икән, алар шундук кайшан әнкәй. Шундый дәрт белән, шундый теләк белән, шундый яратып каршы алалар. Кайшан, куя барырга дисәң, алар шундук әзер торалар. Минем биятам мулла булды, ул бөтен нәрсәне белә торган иде. Бердән, икенчедән алар Расколачевич ителгән кешеләр булганнар. Җибәрелгәннәр алар Белорет районының Ермытаева дигән спецпоселогына. Бу да аларга зур дөньяны танып белергә ярдәм иткән. Алай да җибәргәннәр, без болай була алмасыйк әле дип сөенә торганнар. Һич тә җибәрелгәнлекләренә, кулак булганлыкларына кимсенеп яшәмәделәр. Менә тамырларыннан шулай килә күрәсең аларны. Тормышты яшәүгә ынтылу? Әйе, тормышка яшәргә ынтылу. Һичбер нинди мәшәкатьне, авырлыкны кыенсынмаенча каршы алып кына торалар алар. Бер зур бәйрәм, күңел күтәренкелеге, рухи күтәренкелеге. Рахмат қонақлар. Біна, біздің татар халқының бұрын-бұрыннан келген ғұрып әдетіне бойсынып, біз бүгін әне біздің негіз ташы құясы орынны іздейбіз енді. Гәрейдер менен қоңғарттар Башқұртыстанға монгол татар елдары менен бірге келе. Башқұрт ұрулары менен оралаша, Қама ырьяғындағы байлар, билер башқұрттары еріне орналаша. 14-нче бабатта Гәрей қоңғарттар қыпсақтар менен бірлеше. Һәм Гәрей қыпсақ, Қарағай қыпсақ аймақтары айырылып сыға. Олар Башқұртстанның таулы урманлы түрктеріне көсіп отыра. 15-нче бабатта Ағыделдің оң яғына көсіп отырған түркім Урман Гәрейдер деп атала башлай. Соңғы жылдарда көп кенә шәһәрләрдә кешеләр архивтардагы документтар менен нигезләп оештыра башлады. Дұрысылап та шулай болырға тиеш. Шәжәрәләрді кеше хөйләуі бойынса, ұлыларды қатерелері бойынса ла түзіп ұла әлбеттә. Ләкин ул архив материалдары менен, документтар менен негізләнһә, ул бирәк тә һәйбәт була. Яшьләрдең дә әкренләп мына бу эшкә кушыла барулары, уларның мына ошо булырга карап, улар шул эште дәвам итәсәкләр бит инде. Оның давамы болмасақ, келесегі болмасақ деп үміттенемін. Егітлер, достар, негіз ташына аят тұқырға хазіретіні шақырамыз. Қибла аяғына қарап басып, азыр айтамыз қазір. Аллаху акбар! Аллаху акбар! Аллаху акбар! Аллаху акбар! Ашхаду ан ла илаха илляллах! Ашхаду ан ла илаха илляллах! Ашхаду ан ла мухаммад. Бунларны белү ачыш бит инде. Мин әле Мулла Галидән Шәйхетдиннән генә беләм. Барсында беләм мин Шәйхетдин, минем биятамның атасы була инде. Мин аларның барсында беләм. Алардан түбәнен белмәйдем. Менә Салих Юртовый старшина булган икән, төптән үк тамырдан ук алар шундый оештыру, оешу, җәмәгатьчелек өчен тырышкан кешеләр булган икән. Менең Йосыфның малае Исаул булган. Алар хәрби кешедә булганнар икән. Тоже әйбәт бит. Безнең давылыбыз менә танкист булды, кеше улыбыз танк командиры булып хезмәт итте. Үзе бер ям бит инде менә. Нәселне алып, тамырны алар алып киләләр. Каяктан килгәннәре тамырлар элекке актанышлар менә бәлешле беләгенме? Беләбез. Безнең мин үзем Яңа Кабанныкы. Яңа Кабан
бигрәк тә шуннан чыккан. Менә шунлыктан беләм мин. Актаныш ягына. Әйе. Күчеп килгәннәр. Әйе. Аны ата-бабалар беләйнеме? Беләйнеген. Менә артикул тотынганга тиклем. Юк, аны шу белмәйдерем. Менә хәзер менә шу шәҗәрәләр чыккач, яңа кабанның бер кешесе 22 буынына шаклы зәт тапкан, шул китапны укыдым. Шуннан да бик нык билеп калдым инде. Безнекләр дә шуңа килеп туташканын белдем. Шул әйтеп бик әйбәт әйбер бу. Миңа бик ошай. Безнең гаиләгә гомумән ошай. Без яратып каршыладык, яратып үткәрәбез, карап ишек ямлы бит. Архив мәгълүматтарын, рәсми сыганакларга нигезле шәҗәрәләр, ата-бабаларның исемен тергезү, туган-тумасаны табу гына түгел, тотыш авыл, ыру, хәтта милләт тарихын ачыклаучы документка әверелә. Шәҗәрә төзегәндә файдаланылган ревизия мәгълүматларын хәзер цифровой вариантта күрсәтәләр, булар бүтә район архивларына таратылган. Моны хәзер инде район архивларына ошо үзләрендә һакланган ошо ревизия мәгълүматларын Арахананың да һәр бер авылдың ревизияларын файлап алып, һәр бер авылга таратып бирдек. Һәм һәр бер гаилә ошо материалларга файдаланып, документаль нигездә һәр бер бүлеген шәһәргә эшләргә булды. Тагыла бер теләгендә, кыскаса авылдың тарихында шунда күрсәтәләр бик шәп булыр иде. Унда бүтә материалдар да бит, гарәп график Германия булмаган. Кириллицала язылган да мына материалдар бар. Мәсәлән, мына ошо ревизиялар 1995 елдан алып, 1995 ревизияның мәгълүматлары бездә файдаланыла, кириллицала язылган, рус телендә язылган. Менә һәр бер кеше аңлый ала инде. Шулай ук мына 1997 елда мына авыл хуҗалыгы исәбенә алу үткәрелә, монда әлбәттә юк хуҗаның гына исем фамилия куятыла. Шулай булуга карамастан, ул мына ошо шәҗәрә эшләүчеләргә бик нык ярдәм күрсәтә ала. Иң яхшы шәҗәрәләр арасында Краснокама районы Иске Мушты авылынан Кыргыз ыруы вәкилләре Султановтарның шәҗәрәһенә беренсе урын бирелде. Былтырда Краснокама узаманы Советтар Союзы герое Шәриф Сөләймановтың шәҗәрәһен төзегән Илдус Зарипов бөтә республика конкурсында беренсе урынды яуланы. Муллалар гаиләсеннән башлана. Без һәм менә минем кулатәем, әтием мин, без уже умарташчылар нәрсәле китәбез. Бүгенге бәйрәмдә безнең Илеш районыннан килгән кунаклар гаиләләрендә кыргыз ыруы без интересоваться иттек. Безнең дә нәрсәләребез белән шул яктан чыккан. Әйе, шул яктан чыккан Исәнбай авылыннан. Үзләп караның тапманык. Менә. Алар ни тапкандар? Алар безне килеп таптылар. Шуңа алдагы да без Исәнбай авылына барып, үзе безнең тап талмаган әйе. Рудаштарды? Алдашларны тап талыга дип исәп бар иде безнең. Во-первых, я очень счастлива, что я попала в такую большую дружную семью, что меня приняли как родную. Но нужно сказать, что работу над ШЖРЭ мы начали еще будучи студентами, поскольку я и Альберт, мы одногруппники, закончили исторический факультет, то фактически и он, и я принимали участие, будучи на практике в Центральном государственном историческом архиве Республики Башкортостан. Мы вместе искали документы, ревизские сказки, подворные переписи, находили материал, находили родных, родственников. Ну и в конце концов, это теперь и моя семья, и получается, эта история также и моего рода, и лаверса моих детей. Шулай, уже
өзімдің ұлатайымдың нәхілін білген келді. Оның атағын, ұлатағын, олар несе кешеген, немен-мен шығырләнгендер, әм ағайым документтар алып қайтқас, бітәбірді бірге шыжарәні тілінің кегеденсі болуға тіклім. Әм мен өзімдің Нефтекама қалағының башқырт гимназия-интернатында практик конференциялар қатнаштым, һәм беренсе урын алдым. Киләсәктә лә бул эштә дәвам итү килә. Балаларыбыз килә, балалары үз әгәйләре. Яңа сортлардан балалар алып керә. Рәхимитез балалар. Әнкейімі бейіклік мен құрмәді дейдім. Менім әнкейім әкәзіпті мүсіктен мұлдарының қызы, мен аны білейдім білеке шақты әнкейімі зүлі ағынша, әбікейінің зүлі ағынша. Екі ел әлігірек, Йосылдан көп шыжарәлер, Герей қуан тұрында шыжарәлер бірінші, ошып көрімін-көрімін Йосылдан мұлдар мәжсерттен. Бұл менің бүйт, ирак бабайым, күзімден ешлер келді. Ол не айтсан, ол түгілінді. Шын кемінің әңгейімні, хәтті мұла қызы бұлданға, Сібірге ұрман кесерге жібергенлер. Еш жағында, қыз жағында, оның нендей ғайбы бар. 8 жерде әтесіз қолған, бір күнақсыз баланы әңгей сөйле өбінші. Баба аңшылай, ақылы, білімлі, оның әтесі болған Шахи Ахмет. Шылар сөйлеген есімі түшті. Әнкейнің сіңлісі әлі көптен түгіліне ол жер бұриясы болды. 91 ешке шақлы Семара опа. Оның қырына барамда шылай бабайлар тұрында сұраштырамынды. Ейлі еді, олар бит Құрәннің қырайына езілған еді. Шыны мен білейдім оқ етке шақлы. Оқ егет, оның ұғылы оқ егет. Ол, қорымын, қорымын оқ егет. Бәліш, біз бит, Герей қуан нәсілінен. Шылап жібердім, сүйініп жібердім. Мен әбір 15 кітапына дәжімін өзіп болған мүмкіндерге жібергенімді. Шылайтып. Емек әмінде өдегедің Герей ұрыуын таптығы? Тапты. Бұл мүшерттің мұла оқтанышта, туып, үскен, шында үйенген. Ешесің келе, шы тұрда мені ұнықларыма сөйлесің келе. Шәжәрә байрамында башқорт, татар, мари, рус ғайләләре, милли кейімдәрі, тирмә йорттары, ашуы, йола ойындары, йыр бейеудәрі, һөнәр ұсталары менән қатнашты. Тамашаларда ыру тарихтары сақылды. Әлбетті мұнда башқұрттардан бұл әрейдерген түгіл, сұл уақытта қазақтар, қырым татарларының бұлған мүнісебеттәрі, Ноғай, Қарқалпақ халықтар арасында да әрейдерінің барлығы білдәлі бік бұрынғы ұру, түрлі халықтар әрге бүгінгі күнде түркі-түркі халықтардың ісінде олар бар. Бұнда Қырғызстан қамы әрейдерінен түгіл, Құшетерінен Елеш, Яңауыл райондарынан, қатта Татарстанның Ақтаныш райондан келген вәкілдерілі бар. Қырғызстан қалмалығы ару вәкілдерінің әм Елеш райондарының бір-біріне кетішкені құрынып тұра, олар да бекқадар үдің байыш, Татарстанның күнсіғыш райондарында ешіған башқұрттардың бір тамырдан, бір сол уақытта башқа халықтарынан да этник мәдени мүнәсәбәтләрін дәвам еткені үміт тұрам. Бар хөзе монгол телендә хаяш дигәндә аңлата.
ата-бабаларыбыздың бір тамыры маңғол ердәрінен болған бит. Күндердің ең ұзын, түндердің ең қысқа мәлінде солай деген нар туған, қояш туған, әйлен бізге жүзің мінен деп қояшқа табынған. Менім әтейім Халяф Мұхаммад Ғазиз олы 42 ел тарих фән оқытты. Хәм ол 80-ші елларда оқ, әлі шәжәрә түрінде сүз юқ вақытларда оқ, архивқа барып, біздің бабабыз Мұхаммад Ғазизнің кім болғанлығын білішті. Мұхаммад Ғазиз орта хәлі христиан болған, олар көшіп келгеннер Қазіргі Ақтаныш районы ол вақытта ілікі Жәнәй волысты, Минзеле уезды Уфа губерниясына кірген Шебез, Шолманарат, Үшер ауылларынан. Келешулер түзігенлер ауыл халқы жиын жиған, һәм шушы жиында жеребе салғанлар. Кім жеребеге үске шыққан, шулар Уағыдының кіншіяғына күшіп шарға тиеш болғанлар. Және ауылынан болғанлар, һәм шушы Мұхаммад Ғазиз бабай, дүртіншілерден болып шушы Сауызбаш ауылына қазіргі жаңы және дейлерінде аны. Шушы ауылға негіз салып келіп отырған. Оның ғойлесі бік нық зор болған, ер балалар бік көп болған, һәм шуңа күрә ол заманларда ерлері көп болған ғойлелерге жеріні көбірек дегенлер. Һәм ол жеріні көп алған, һәм ішшен ғойле болу арқасында орташы халі христианға еленіп кеткен. Өзінің магазиндар тұтқан, һәм бік көп мал тұтқан. Сөйтіңе бөліп әйтеймін. Мұхаммад Ғазиз бабайдың 14 баласы болған. 10 малайы, 4 қызы. Бұндан тарала-тарала келген міне біз 3-ші буын болады. Ол бүтін ауыл, біздің жарты ауыл, біздікі. Бабайды да білемін, бүтінсін де білемін. 2 малайы соғысқа қатысты. 9 бұнығы. 10-10-ға. Бұнығы 9. 6-сы қайтмады мұныкларының. Бір 4-сі қайтты, 3-сі. Нарына, бәхет келхін барына, мал туарың төлейхін, бала саған үйтейхін. Ел ертіға ел болхан. Үйлігіз кейін болхан. Әлің шулар болхан. Тілі біз түнде күн барыш башқытларына кірі. Шынки біз қазір мені, мен өзім оқытушы кіші, шыңа кірі қазір тілімні мен әдәби тілге сөйлешті. Біздің яқытта бұлай, біздің, сіздің, бұдау деп сөйлешу ол түптен келген. Шыңа кірі енді мен ойлаймын де, шыннан да біз шол Жәнәй руы башқытларына кіргенбізді деймін. Шау бір келер дүзге жейдер сауды баш қалықтары. Шау бір келер дүзге жейдер сауды баш қалықтары. Құтлы бұл бірдей дұстарым біздің ауыл бұйдары. Құтлы бұл бірдей дұстарым біздің ауыл бұйдары. Мәңгі ешер тілімізді ездім болыр елебіз. Мәңгі ешер тілімізді ездім болыр елебіз. Башкорт халкын ертәкләре салауат тайдан дайыр.